Бұл видео қазір шығатынына ойламадым. Хей, ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Нұрасыл. Баршаңызға сәлем. Бүгін біздер Бравл Толк қазақша айтып беретін боламын. Кәнекей, онда Бравл Толк шыққанын мен білмегем. Кейін Ютубтан қарап атсам, Бравл Толк деп шығып жатыр. Уже Бравл Толк шықты, анау мынау деп. Мен де түсірейін дедім. Бүкіл орысша аударып жатыр, мен де қазақша аударайын. Ал кетті. One brother trio completed. A deep sea brawler gets a friend. Highlights. Skins of the gods. Осындай апталық және Much clean. білейін деген болады. Бравл. All right, this is the place, Professor Paula. We are here. Бұл Luckily, ешкім see, түсінбейді. no harm was. Әшейін ананы алады, ана Паула түсіп кетеді бір жерге. Welcome to Brawl Жоқ болып Talk. кетеді. Бравл Толкқа кеттік. Ал попкорн сататын жерде Фэнг пен Бастер попкорн сатып алып жатады. Бастер құтырады, екеуі төбелеседі, короче. Ана доққа тиеді. Мына жақта Миссинг деген жаңа боец. Попкорн өртенеді. Өртенген соң ол келіп бүкілін сөндіреді. Енді оларды аямай ұрады. Кейін аны бітірген соң олар тағы да өртейді. Ол кезде Миссинг оларды аямай ұрды. We are entering the Rumble Jungle this season. Home of Leon, Rumble Lita, and their Jungle. stepdad, Bo. Let's start with Джунгли the chromatic туралы brawler, сезон бұл. Maisie. Maisie is a safety assistant at the Star Миссинг. Theater. She ensures nobody Миссинг gets жаңа hurt. хроматический боец. Мықты негізі. Жалпы осыны алайын деп жатырмын ендігі She сезон. has a love-hate relationship with them and is pretty much Менде уже 90 Maisie кристалл may бар. attack pressure rocket, Осы single сезоннан projectile 90 that starts кристалл low, but жинасам, then accelerates. болды, has a мен long осыны range, алам. medium damage and medium-sized projectile. Мықты негізі Maisie жалпы is shooting the минимум ground and creates a shockwave мың or super тоғыз жүзден dealing жейді, damage and ал knocking back other ультасы brawlers. мың It's сегіз quite жүзден powerful жейді. and it doesn't get Мықты. activated immediately. But of course, Еще if you're итеріп close by, жібереді. there's likely no escape. A Brawl Pass king is just Джунгли Коинт she changes Миссинг. her metal arm to a golden Джунгли snake. She Миссинг, will also короче. be released with the И 29 тағы skin Тэш called Миссинг. Now let's start with the И Rumble Jungle апталық. hero skins. Мына апталыққа Мег, Колт, Мах және Бустер. Бастер. Bananas Gold. Bananas Yes, it Gold. shoots bananas. Colt. Yes, it makes perfect sense. Банандарымен Leopard атады. Max Мах. has like the namesake. Леонард will also Мах, be released with a full Пантера version Мах. called Panther Max. Екі не бар және Крокодил Бустер, Wild Adventurer look. Крокодил Бустер Jaguar Spirit Max. және The Bardic Джунгли skin. Минг. Her mecha becomes an ancient machine made of stone, and she's sporting the mask of her spirit animal, the jaguar. And while we talk about Mac, she Then we Енді have Glittery God келесі апталық Нани, Брок, Тик. skins. Бұл The скиндер Legends of просто Olympus, пипец inspired by мықты. Greek mythology. Мынау Several енді sticks, прикольный more dark pets жасалған than you'd like to have on your Тиктің pet at home. скині, бірақ Ares Nani, Нани who мен are you calling Брок Cillian King now? потолок And жасалған. lastly, Zeus Brock, Брок міне. the god of thunder and lightning himself. All these will be released later in June. We will also release a bunch of Ну 29 и gem skins, which are Гоблин really cool. Карл, Goblin Carl with loaded Гоблин ears Карл and green бұл face. апталық емес, Leon the әшейін Stray, or и Cat Food Lover, прикольный Леон мынандай Inspired by the және Super бас. Sentai movie released Леонға күлгім келеді, бірақ a 200% sweeter міне version of Биби Bibi. and Electro кәмпит. Edgar. Эдгарға мынандай біртүрлі не жасаған Our Golden скин Week skin this и year is Wednesday Harajuku Ems, Эмс. and she dances with Wednesday. her hands. Бұны And Wednesday дей lastly, берсек болады, Light өткен Jessie, Shadow Wednesday. Light Jessie, Ал Red мынандай Light скиндерге Jessie, апгрейд We жасаған. are finally done with the Jessie skin. Апгрейд Now жасаған. who's next? Келесіге кеттік ал. Sometimes it's quite confusing to understand the pricing of Және skins, right? осындай скиндер сатып алатын жаңа зат қосылды. Rarities Міне, range from еще rare to скиндердің legendary. өзінің Rarities are available for реттікті 29 түрі бар. gems. You can Редкий, get adventures and sometimes супер have fun редкий, adjustments to эпический, world. мифический, Specifically and легендарный. special VFX or animations. Then the content for Енді each бұлар rarity has been осындай plus some төртеуі де legendary бөлінеді. skins, which are Скин де, available for иконка 219 игрок, gems, which now includes эмоция, bells and whistles. спрей. Бүкілі бөлінеді. Міне, мысалға, бұл супер редкий скин 49 кмске, 49 кристаллға. Мынау да 49, супер редкий. Короче, енді кеттік келесіде. Тағы бір браулер. Бұл енді айтамыз атын сәлден соң. Бұл ашылғанда бүкілін тазалап жүргенде анау құртып жүр Отис. Ой, енді мә деді. Короче, бұл Ханк эпический боец, мықтылау. Минимум бұның, бұл көп атады, минимумы 1800, ал максимум 2200 или 2400 ба, сондай.